жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Так, стрим басылды. Сіздермен Extraction Game каналы. Как микрофон алдында Ритпа, комментатор, күндерді сізбен бірге. Сіздермен қызықлы ойларды алып бару үшін жігіттер тайынбыз. Так, жігіттер, өзіңіз қалайсыздар, амансыздар ма? Так, неден басынан жігіттер. Бірінші как бірінші жігітті. Ассалаумалейкум, алейкум ассалам. Медал береміз. Үсия Всилану Густыва. Да, Үсия Всила жігітті брат басалу бір Аличардаға. Мұслан негір тезірік басақ. Болды басаймыз. Пароль. Дастан Серия Мұратов. Пароль болса пароль жігіттер. Тайын.
Так, жігіттер, баршаға ассалаумағалейкум, қалайсыздар, амансыздар ма? Жайғастыңдар ма? Сіздер жайғасыңларды күтіп тұрмыз ғой, жігіттер. Менде бар лобби бар, жігіттер, уже 37 еуроға. Рахмет, Адуши, Коко. Мазафаки атыңды өзгертпесең, көт жоқ. Аз ғана уақыт саған. Қанша уақыт екенін айтпаймын. Қалың уақытымызға шығарып жүрмізін қойсақ, сол ендік болмайды бізге. Так, Бекзат. 12 кез бар. Аха. 37. Го-го. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Баршаға ассалаумағалейкум, жігіттер. Рахмет. Стрим басанда алу брат. Да, айди го. Лобби ашу керек пе? Яқ, жігіттер, лобби ашық. Басла, аха, ход блогс. Достан Сейтмұратов, пароль. Пароль бірінші айди сұрамай ма? Тезік басаң, аха, жігіттер. Так. Баршаға ассалаумағалейкум. Ендіге отқалар, ендіге отқалар да бар. Так. И так, айди проблем бұл рөлістер. Да, келген. Так, таймыз ба жігіттер? Айди, келді. Кеп тастады айди. Тезеспесеңдер қап қойысыр ал. Давай айди. Айди жазылды жігіттер. Как? Пароль бір. Білесіздер ғой? Тезілтеміз, я? Да, 161, 41-60. Тездетпесеңіздер үлгері оқиын. Қима 17 болса, как мы сделаемся? Так, тур. Тездетеміз, жігіттер, тездетеміз, шаққан боламыз. Давай лайкларды гүмбірлетіп бастаймыз, жігіттер, актив боламыз, е? Так,
уже 28 игрок. Бізде 21:10 сағат. 21:17 болу үшін жігіттер. Как 21:17-те старт. 7 минут уақыт қалды. Так, қызық болады азыр. Бірақ бірінші матч уже Ерангел картасы. Бізде оны Шерангел дейді. ID 761, 4160, пароль 1, старт 21:17. Сіздер парақымызда қатынасаңыздар жігерлер. Бұл турнир үшін таярлық. Неге қатынасу шарт па дегенде жігерлер. Ол өз еркіңізде, как турнир үшін как тайланамыз, бірге өсеміз и потом и қатынас жүргендерге турнир үшін как жеңілдіктер беріледі жігіттер. Олар көзге түседі жігіттер. Мәселен, қаяқта чемпион, қаяқта жігіттер бола берін, бәрі өз еліңізде танықламасаңыздар жігіттер. Ол бәрі бір. Бірінші өз еліңізден шығыңыз керек пе, тур емес пе? Сондай жағдайлар да бар. Соның үшін өзіміз бірінші танылып, бір-бірімізді қолдап жігіттер, сөйтіп үйренейік. Бұл мақсатында бірге ойнайық дегеніміз жігіттер. Кішігеміз бірімізді сыйлап үйренеміз. Так, жігіттер, білесіздер ма? Және бір стрим батырыпты. Және стрим. Чеза PUBG каналында жігіттер. Так, уже 56. Тездету керек, тездетіп тастау керек. Слот, шақа кик адам бар. Шақа? Ой, что за? Бірінші кіріп ала берсін қалған адамдарым. Бізде анық көзге түскен, как толық команда болып кірген атларда толық оқимыз жігіттер. Сол кезде аңсатылау болады. VCF Esport бар бізде, Team of Hunters бар. Conrad Clans. KR, как RS. Акс бізде Akatsuki. Conrad Esport, Hero, Exe, Kings Power. Так. Ойыншы 37. Да, ойыншы Esport. Да, тездетеміз, 67 игрок. Өзіміз қосық болды, керек емес.
Өздеріңіз көштік па? Да, көше беріңіз жігіттер. Өздеріңіз олай қарап оңаса беріңдер. Так. И бұл жақта ямыз. Стрим батып жігіттер. На ссылкада. Сейчас за PUBG. Уже 73 евро. Да, 12-201. Жақсы, толық болса тұртпа. Өзі бар я 12-201-да. Так, тоқтаусыз жігіттер. Тоқтаусыз стрим болады. Тоқтаусыз әрекет етеміз. Сіздер тоқтаусыз қолап отырсаңыздар жігіттер. Жақсы болар еді. Қолдан келгенше, Сіздер көпшіліксіздер ғой жігіттер. Жарамыз қой ол. Так, 74. 1 минут қалды жігіттер. 1 минут. Почти болуға жақын. Да, 76 игр, оған да жақсы. Да, басыланды матч. Машиға өмет. Машиға.
Так, жігіттер тоқтаусыз сөйлейміз, 5 сағат минимум. Жуап. Так, болған дейін. Жақсылар, су ішіп алайын. Так, қалайсыздар? Аман-сауман жігіттер. Ал, комментаторлығында үмітлі басаймыз. Тойға десе жақсы тымалаймыз жігіттер. Так, файт қай жерді? Псих, VCF Спорт. Анықлау айтсақ, брат, ютубтан ақша тауып отырсыз ба? Анықлау айтсақ жігіттер. Яқ, ютубтан ақша тауға еле бар жігіттер. Так, просто хобби жігіттер. По интересу, сіздер үшін жігіттер. Так. Қане, қойш, Сигмада. Гонзо, Ринат, Сигма, Тимерлан. Да, Сигма. Қарсыласында М16. Да, оружиелерін толық көрсетеміз әзір. Да, М16, вис. Да, бұл да, Акия. Ринат, Гонзо, да, Әлханба қиын бұл жерде. Салам алейкум, қалайсыз брат? Фонк, алейкум ассалам, келдің бе? Баршыға салам алейкум жігіттер. 1000 жетсе беретін еді. 1000-ға жетсе беретін еді. Да, ол мәлім мұқтада жігіттер. Монетизацияға как анық етіп талақ етіп атқан жоқ бас монетизацияға. Керек емес. Өзбекстанда толығымен ашылу керек монетизация. Бірақ уже шартлердің бәрін орлап қойыппыз. Ринат, Гонза, Сигма. Біздер Өзбекстандамыз ғой жігіттер. Мазат керек емес. Мади. Жоза Мади, минус уже. Гонза тарапынан. Сигма. Ринат. Да, уже килл Гонзода 2. Қарапайым қарекең. Игрок. Ринат еркі Волвестердің. Көрмеге тәу Волвестер. Волвес дегені қасқыр дегені. Қасқырлар жоқ қой. Ал, A77, кейін еспорт, Кунграт еспорт кейін. Next Элхам, Кунграт. Кланс. Террор бұл. Маки уже 4 килл. Команда сауында болса 5 килл бұл командаларымыздан. И қарсыласы Алишер. Бізге жақсы, қызықлы моменттерді көрсетуге. Қандай пайдалануда. Әрекет етеді игроктарымыз. Біздер сенеміз бұларға.
Так, Алишер, A77. Да, A77, жақсы. Terror, Ilham. Aslan boylar, bilmeyman jigitlar. Qalay olayotganini. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga. Da, jigitlar, O'zbekiston teng O'zbekistonga. Odan ortiq ham emas, kam emas. Tak. Crazy. 12200 bar yo'qlar. Astal berdi jalasi olgan. Cho'za, mix, Turan yo'qlarni fight. Kuzat. Fight. Da, biz tog'da qo'larda. Biz o'sha joyni topdik jigitlar. Poseidon, Turan, Shimir, Turan Nurakabul, Turan Zya, Turan boys emas, bu Turanning o'zi. Tanimaymiz sizlar. Toza komanda. Da, уже 5-nomerli komanda ekan bular, biroq уже killlar soni 1. Nok. Biroq уже o'zini kelib oladi. Hech kim yo'q sebab yaqin atrofida. King's Power. Уже George Ball konteyner jardi. Al хватит. Давай, жігіттер, лайкларды бас, жақындарымызға айтайық жігіттер. Давай и стримнің ссылкасын алып, достарымызға жібереміз, жігіттер. Таныстарымызға тарқатамыз. И сол кезде рекомендацияға шығуымызға жігіттер. Тезірек Америка сат жігіттер, басқа елдерден көреді сол кезде. И мына жақтан мына деп тарқатып отыр екен ғой. Қызық болып жатыр жына ашты ютубта. Ютуб системасын бұзып тастаймыз жігіттер. Давай достарымызға жібереміз. Давай лайк бастырамыз. Алишер нас айтып жатыр еді, урок фамилия. Ай, сирам. Өзі қарекең бәне сол жігіттер. Кер, Ришак. Ал, Аксака Цукирухана қарса full open жүрді. Феникс қарсыласы. И баса. Да, Феникстің өзі шешіп тастады бұл жерде. Себебі Аксака Цукирухлары башлық еді. Ришак. Full open бар. Үлкен қатеге жол қойды. Ал. Маньяк, псих. Ссылкасын тастайым. Да, ссылкасын тастайым. Да, жігіттер. Брат, YouTube каналым бар еді. Контент нормальный болып келіп жатыр. Уже жәрдем беріп жіберін. Құдды ютубер. Жәрдем береміз. Прагымыз актив болған. Өзіңізді көрсетің прагта. Өзіңізді көзге түсің. Сіздерде көп адам, көбісі епіліп. Құдды ютубер зия, молодец деп көзге түскенде өзі біздердің ируқларымызды өзі қолауды біледі. Айтып қойып па жігіттер, бірге өсеміз ируқларымызбен. Көзге түскен ируқларымызды реклама бесплатный жігіттер. Біз арасы құрдан-құра реклама қыла берсек, басқалар қойып ағып жүрген жоқ па жігіттер. Соларды реклама қыламыз ғой, ертең как ойын ашылады, как стрим бастайтын жағдайға келеді. Асықпай, И сол кезде, давай, брат, деген кезде мен яқ демеймін. Құдды ютубер. Давай көзге түс до конца. И потом қолыңнан не келеді, соны көрсет. До конца қолдаймыз, жігіттер. Бірге өсеміз. И скоро турнир жігіттер тайын отырамыз, Сочный турнир қыламыз, жігіттер. Так, Фария уже. Фари, қыз бала керек емес. Атабек. Ал, бұл жақта. Псих. Маньяк. Реклама қанша? Реклама пұл емес жігіттер. Реклама салдым айтып бізде. Так, псих. 15 команда, 39 игрок. Псих. Қандай зажим. Келвин Смок. Нок. Да, псих нок қылмады. Командаласы нок қылды бұны. Маньяк. Брат, модер велосипа. Да, бере аламын жігіттер. Сіздер актив болсаңыздар, модер. Сіздерді айлансын жігіттер. Next Ilham бұл. Жетшеті. Маки Ilham.
классикер. Террор. Да, жетки. Жаман емес. И файт мында. Бердақ, кикспайр. Террор. Да, нок. Ilham tarafından Бердақ нок. Да, кім о кейінгісі? Гонзо. Гонзо, что? Ё-моё, жігіттер, осы аяқтан екінші команда уже 18-ші команда қандай қарсылық көрсетуде. И мияқтан ажел келді. Кикспайр. Так, уже. Да, бұл жерде қырғылар тоқтатылды. Так, ажел. Так, 3 килл. И команда сонда 5 килл. Уже жақсы. Брат, сіз ылғасын жасаймын, сізге ортаға қойып берің. Ешқашан ортаға қоя алмаймын. Сонда ютубер арқайым бола берің. Актив песто, просто адамдар чатқа жазбайды да сөйлесуге. Актив просто адамдар чатқа жазбайды да сөйлесуге. Да, чатқа жазбаса, сіз жазың, болды да, басқамен не жұмысыңыз бар. Сізді пайдаланып қалың актив болып. И біз сізді қолдаймыз жігіттер. Да, уже 77. Ажел минус уже, қазір ғана келген. Да. Қандай бомба жігіттер. Бомба ойын көрсетіп салға 77. Кикспайр жоқ. Қаяқта? Да, бұл жақта екінші команда. Бұл жерде 18-ші команда. Конгратулейшн спорт и қарапайым Қарекең, Хамде Олвес. Бұл қасқыр. Камран, Леуф ме? Уже здесь. Шу дейді ғой. Ассаламу алейкум, қалайсыз, Ридба? Алейкум ассалам, баршаға ассаламу алейкум. Ридба, Эдвардс, да? Эдвардс, что там? Жақсы. Брат, айтсаң болды ғой. Да, Фонк, біреумен жұмысыңыз болмасам, так, өзіңіз актив болам, өзіңізге болды. Фонк, қалай дейін, мен келген кезде. И актив болсаң, и өзім айтам, жігіттер. Давай, Фонк, қандай не бар қолына не келеді деп өзім айтам ғой бар. Актив болғалары өзім шақырып аламын ғой жігіттер. Ондай болу шарт емес, как сіздер айтуыңызда шарт емес. Қаншалық актив болсаңыздар мен соншалық өзім тартамын жігіттер. Біздерге контент мейкерлер керек қой жігіттер. FF Шумахер. Оныншы команда, вот Зека игрок. Да, жігіттер, бұл жақта стрим батырыпты.
Гонзо көрсеткен ілтимас. Руок. Болды көрсетемін жігіттер. Гонзо. Ал. Бізде. Файтлардан көкесі. Да, чё за псих? Да, VCF яспорт келді жігіттер бұл жерге. Маньяк, жалғыз. Да, маньяк жақынарда файтқа көрсетпейді. Ал, сұрап атқан Гонзоңыз. Гонзо. Ну давай Гонзо, жақсы жеймін. Кім керек? Кім жігіттер? Қайсы шораңыз бар проекта? Қайсы танысыңыз бар? Техничный өзіңіз сұрап қойсаңыз да болады жігіттер. Псих. Гонзо. 12 команда, 28 игрок. Посейдон. 167. Да, бұл жақта Туран. Шмер. WWS. Эй, көріп тұр ғой, эй, давай. Үлкен қате ғой ноқ болмау. Туран игроклары. Жақсы ұқсайды. Да, пайдаланбасаң, өзім пайдаланамын деп пайдаланатын шығар. Ренж Гокус. Да, гранулар уж келуде. Ренж Гокус. Посейдон тарапынан. Уже. Ноқ. 77. Кто ты, ей? 77 келді жігіттер бұл жерге. Да, толдық. Жігіттеріміз каверде жақсы ойнап отырыпты ғой. Туран игроклары. Уже Посейдон ноқ. Минус болға жақын почти. Давай, тұрғызып аламыз. Давай. Да, уже минус. Да, бұл жақта Акста файт. Акс, Акацуки. Уже. Туран, Нураке. Да, Туран eSports A77 келді. Туран Шмер, Нұреке. Да, Шмер бірдеңені байқады. Да, A77 командалысы бар еді, Маке деген. Адаспасақ. Да, файт. Міне ғой жігіттер, файт көрсетті жақ бізге. Да. Аха. Бірге бір жағдай. Да, жақын жерден 13-ші командада өтіп баратып тұрады темелге азыр отырып па. Акс бұлар. Да, үндемей қара өте бере ме? Да, кен, Маке, өмір eSports. Шмер! Бір-бірін гранатаға ашыруда жігіттер. Күшлер тең. Бірге бар дегендей бар жігіттер, күшлер тең. Да, Туран Нұреке келді, енді Макеге қарсы файт көрсетуге болады. Тұрат, бұл мобайлда обновить қылса киімлеріміз көрінбейді. Да, ол обновить қылған емес, жігіттер. Загрузкісі дегені. Кефте ютубер. Аха, бұл жігіттер, загрузкісі емес. Кен, Маке. Көрдіңдер ме жігіттер, A77 Туран Шмер қызық жағдай болды бізде. Бір-бірін гранатаға ашыруда. Қарсылас команда игрокары. Маке. Да, жігіттер, киімдеріңіз көрінбейді. Әммен киімі жоқ, почти. Загрузкісі қойыппыз. Бізде уже A77 игрокымыз минус. Туранда уже восстановление өзінен тікленіп алды бұлар. Енді Макеге қарсы. Тезірек әрекетленбесе зона. Кішірегі жақын оғада. 9 команда 21 игрок. Да, Гонзо құтырып атыр ғой жігіттер, Гонзо. Да, бірақ осы жерде главный файт әзірді. Да, дым, жақын. VCF eSports. Және алдыңғы Акс 18 команда бұл жақын жеріне өтіп кеткен енді.
Да. Акс, VCF Esport. Да, біздер байқадық, біздер білдік. Біз күткендік, біз білгендік жігіттер. Қане, Акс. VCF Esport, fight. Да, нок. VCF Esport, да. No-name игрок. Жақсы ойын көрсетті. Винсмок уже минус. Да, Макака. Күшлер тең. Әттең енді үлкен күш. VCF Акс игрокларын қолдан өтті. Себебі 2 игрок. И VCF Esport игроклар саны оғада аз. Енді Феникс пен Макака командасын тастап кетті. No-name VCF Esport игрокі бұл. Акс Феникс пен жіктер күштер тең десек те болатын еді. Дегенмен уже зона үшін әрекетті баса жіберді Акс игроклары. Топ үшін ойнап отырыпты. Көрініп тұр ғой жігіттер. Туран Шмер. Дос команда, 16 игрок. Да, әммесі зона ақырғы әрекет жігіттер. РС. Райдин. Шумахер. Ярко. Да. Минус. Жақсы. VCF. Макия, да, файт көрсетті. Жақсы. Кен, VCF Esport, РС. Кен. Жақсы. Так, жігіттер, көреміз. Топ кім бізде? Так, Акс, Феникс, VS, Саламат Уралбаев. Тикстің флагы зор болып тұр. Да, Тема Фанчерстің флагы зор. Да, басқа да командарымыздан зор. И мұны ең топовый, ең алды, ең актив командарымыз тұрыпты жігіттер стримде. Ең The Best Team Каракалпакстан деген жазуда жігіттер. VCF Esport, уже 2 игрок бар. Да, VCF Esport, 2 команда, да? Акстан 2 игрок. Кен, Конграт Esport 10 килл. Да, қазірде Макияның ойын ашып тұрыпты. Макия бас. Да, Ярас игроклары келді.
Маке'да қайтпайды Маке. Энер X. Бірақ дегенмен подарки еролқар жоқ. Да, қиын. Бұл жақтан. Кім бады ішкі? Акс жәрдемлеші берді. Кен Маке қиналды, жалғыз еді. Енді RX-пен Аксты қайтуымыз мүмкін, ол да жақ. Бұл жерде VCF Esport еуроклар да бар. Бірақ зонада яркий игрок мен қарапайым парking игрока. Зонада. Акс, давай жетер лайктарды басып тастайық қане. RS, VCF Esport, Акс. Да, Кен қазірде ойын тоқтатты, осы жерде. Жаңа алдында ғана минус болып қалды. 5 команда. Да, бізге 4 команда көз көрініп тұр жігіттер. Да, Акс. Феникс. Нуак. VCF Esport еруклары. Акс ерукларын ұстап қалуда. Феникс. Ну, көз хамне псих. Жақсы әрекетте. Бұл жерде Макака суда жүзуде жер астында. Жер астында мен сандықлау айтса су астында бұл. Жақсыз позицияда ма? Макака. Көреміз қазір ойын соңында. Қызықлы жігіттер. Қызық болып тұпты. Кім топқа не алады? Кім топқа әрекет жақсы? Кімде мүмкінет көбірек? Біздің ойымша, бұл Ерка Рина там де Гонзода файт. Бұға жақсы мүмкінетті өлеміз. Ринатта 3 кил. Гонзода 5 кил. Қарапайым парекенамде. Ерка ол біз игрока. Жақсы тандем пұлуда. Рина там де Гонза. Давай қолышдар бар ма жіктер? Ерка мен қарапайым парекен. Қарапайым парекен игрок. Гонзода 5 кил. Да, түсіріп алып қалында. Макака, Акс игрока. Да, күтілмеген жерден жақсы ойнап кетті. Жақсы позицияға екен. Ал кейінгі лоқлар. Макака уже 5 килл. Қазірдің өзінде жігіттер килл қалған жоқ ада. 4 килл қыл алды. И 5 киллдан әмәлге асыруда. Да, солық жалғыз қалды Акс. И VCF Esport игрок Нонейм. Өзді жалғыз 3 килл. 5 килл. Акс игрок Макакада. Рейна Тамде Гонзода. 9 килл. И команда сабындаем сол. Так. Макені қорлады жігіттер. Да, Макені қорлап тастады. Так, айырып келіп еді ойын соңына шейін, бірақ финал болды. Соның үшін командалық ойын жігіттер бізде бірінші орында жалғыз ойнау. Көбінесе удачный келе бермейді. Да, Макака зонада. Ринат қандай зәжім? Енді туға деген мүмкінетлерін асырып алды Ринат Гонза. Макака. Акс. Әмде, Ерка әмде қарапайым парекен командаларынан зүзген команда. Ерукларынан зүзген. 2-ге бір жағдай. Да, асық қол керек. Көрем жігіттер, кім топ? Да, Макака. Гонза. Астырып келуде. Әргет етуде. Ринат. Да, екеу астырып кесе болады оғада. Нуак! Макака тарифіне. Енді күшілер тең. Ринат. Да. Урон күшілер арғышында Ринат. Макака! Өзін көрсетуде Акс игрока. Бізде Акс игрок, Акацуки, Макака өз қолымен, жігіттер өз әрекетімен топ 1-ге ие болды. Да, ең топ ез. Как соло игрок атына ие болды Макака. Акацуки игрок, көптен бері Акстан ондай ойыннан шыққан жоқ еді. Ондай нәтиже күтілген жоқ. Даже осы уақытқа дейін көрген жоқ жігіттер Акстан. Қазірде болса, өзінің топ ойынларын көрсетіп, жақсы нәтижеге болды. 8 киллмен топ 1. Бүгінгі пракымыздың бірінші матчын жақсы нәтижемен баслап бере алды. Да, ең алды команда атағымен баслап бере алды Акс. Оның үшін Акс игроклары, Акс кланы вообще. Әмде өзіміздің қолаушылар Макакала болсаңыздар болады. Душе жақсы ойнады.
Ал екінші орында болса жақсы тандем қыла алған. Ең жақсы дуо атағына ие болған. Гонза hamda Ринат десек те болады. Жақсы. Так, Гонза, Тимерлан, Ринат, Сигма, Вонкел. Жақсы ойын көрсетті Ринат hamda Гонза, Ендігі ойын қайсы картасы жігіттер? Ендігі ойын Ширамар картасы жігіттер. Ширамар, ондай карта естіпедіңдер. Давай лайкларды басып тастайық жігіттер. Давай старт. Кейін карта 55 лайк. Бомба алып жіберейік жігіттер. Және сокеулі көтеріңкі кепетті жігіттер. Баса жіберейік. Қане, Висев Бо. Висев әмден ондай игрок. Висев еспортировкары топ 3-ке еді. Топ 3-пен шекленді. 3-ке ұлысамені. Ал топ 4-ші орында болса РС бізде. Жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Жаман емес. 6-ке. Топ 5-те болса Висев еспорт 5-ке. Куңрат класс әмді Куңрат еспорт. Бізде Маки жақсы келбеді дегенмен жалғыз өзі қиналып қалды. Ол кел. Меніңше ең көп кел қалған игрок. Маки. Он кел. Нексіл хам. Террор. Маки. 77 как. 15 кел. Жақсы оқи атырып еді. Командалық ойын бірақ көрмеді. 6-шы командадан. Бірақ әрқайсысы өзін көрсететін деген жақсы игрокларын өзін командайдар. Клеуфме, Су, 103, Камрон, как 0 кел. Топ 8-де болса Туран игроклары. Бізде таза кейін команда. Ойын басында оғада қызықлар жағдайларды көрсетіп, өзін көрсетті. Топ 8 Туран. 3 кел сәме. FF, Даркрей, да, таза команда Шумахер. FF, 1 кел. Топ 10-да Фари, как, әмде Султан. Так, Султан, 1 кел. Команда сармиял. Сол. 1 кел. Топ 11-де болса Крейзи. Как 12-200 бар игроклармен бірге. 0 кел. Топ 12-де Манекам деп всех 1 кел. Мен как 0. Kings Power топ 14-те. 3 кел. Так, топ 15-теге жектеріміз. 2 кел. Ришахам деп Коттан. Экзе. Бізде Экзе Еспорт топ 16-да. 1 кел. Наладан. Дони, Харизм, Иха, так, Донидан 4 кел, топ 17, топ 18-де болса 0 кел, Ютерден топ 19-де, да, 1 кел болса, топ 20-да, Мади 0, да, Альхамам Диартур, 21-ші орында 1 кел, да, Зизбек, Томи, Рак 0, топ 23-де болса, Цяза, Заксо, Элхам, Иско, да, Искодан 1 кел, топ 24-де, Скел, так, 24 келмен. 24-ші орында 17 игрок скел 0 кел. Бұл бандит 0. Бізде Акс, Акацуки. Өзің бомба, как жақсы қызықлы ойынларымен. Макс, топ алып әкеп берді. Өз командасы үшін. Ширамарды басайым шектер. Куңрат еспорт игрокі Маки ең көп кел қалған игрок. Висев еспорт игрокі Нокус ең жақсы игрок. Әмде Макс игрокі Макака ең ақырға келді алып, топ 1 алып бер алды. Ширамарда жіктер не деген ажайып клатч, да. Ай, бля, топ 2, ничего, топ 2 жіктер Ширамар. Да, давай кеттік жіктер. 25 лайк, 25 деп бұңға жіктер. 55 лайк қыз берек қане. Да, бірге. Екінші матч. Да, жігіттер, давай күтпей қане. Так, таймыз ба? Кейін карта, Ширамар картасына жетті. Так, Райзен. Что за Райзен? Та-та-та-та-та-та.
Давай жігіттер, елу бес қылып жібереміз, лайклатсаны. Актив көтереміз жігіттер бірге. Да, иди пары, таяйын жігіттер. Так. Так, жігіттер. Қайсына? Мынаны ма? Мен мына не қыламын? Неге пайдаланамын? Сен задачаны пайда бердің, бірақ кешегі Так, жігіттер. Что там?
Siz de şartlar. Ала. Ana. Sen ne de kuru ne bob kalıp da anday ne? Ceza. Miyakta uçur bakma. Ой, Алло. ой, запрос келді. Давай, рахмет. Так, жігіттер, кеттік пе? Давай 60 қылып тастаймыз, жігіттер. Кеттік. Давай, жігіттер, уже лоббидамыз мұндай. Давай бастаймыз. Давай, жігіттер, до конца басып жіберейік қане. Бір актив басса, ертерек көтеріп алайық қане. Бірге, е? Давай, как? 65 қылайық, жігіттер, лайкларда бірге. Тазын кейлер. Бірге, жігіттер, давай. Бірге көтерейік, жігіттер. Өзіміздің киберспортта, бірге. 65, давай. 63 уже. Санай алмай қара, жігіттер, лайкларда болмайды ғой. Санап, жігіттер, бармақ, аяқтың бармағы, қолдың бармағы, оң қолдың бармағы, шек қолдың бармағы, жігіттер, жетпей қалсын қане санаған кезде. Давай 65, жігіттер, уже 63 лайк. Давай 2 дана. Да, әзірде бірінші матчта акс, екінші матч уже жақын. Да, телеграмма олма тасталмайды, жігіттер. Пароль жазың. Шербек. Сари. Сау боласыздар да. Пароль жазың. Пароль Бегенш Сатликов бірінші айдыңыздар, жігіттер. Давай басайық, жігіттер. Давай лайкларды басайық, жігіттер.
Да, сэр, как? Да, өзімнің қолдаушыларымызға береміз ба деймін, жігіттер, адипірілді. Телеграмға олыма тасталмайды. Сол барымен ойнаймыз. Сіздер қолдап отырсаңыздар. Давай 70 қол жіберейік, қане жігіттер. Давай, жігіттер, 70. Ұлыма телеграм каналға тасталмайды, жігіттер. Мұны тек сіздер келесіздер. Командаңызбен кіре алмай қалды, қандай мынандай деген заттар болмайды, жігіттер. Тек сіздер келесіздер. ютубтағылар, жігіттер, қолдап отырғандар. Мұны сіздер болды, тасталмайды телеграмға. И скоро турнирге жеңілдіктерім иманы сіздерге бөледі. Актив отырғандар. Тимур Абдрахманов, да. Фабелең біздің атқа ұқсайды деген ғой. Ой, атымды айтып қойдым. Давай, 70 жігіттер. 70 қол жіберейік, қане. Бірақ бізде екінші матч. Тастап жіберейін, жігіттер, сіздерге. Пароль жазың. Пароль бір, жігіттер. Да, статистикаларда жігіттер басып өтқылар бар. Ереке, ассалаумалейкум, братан, қалай жағдай? Стримге мәйті. Уалейкум ассалам, баршыға ассалаумалейкум, жігіттер. Ереке, от души. Қолдап отқан баршыға от души, рахмет. От души қолдап отқанларға. Телеграм каналға олыма тасталмайды. Так, уже. Қарылбақстан, да, біздерден көрің. Қарылбақстан, да, веріс. Қарылбақстан, жігіттер. Фул, лайк басып, подписаться басып отырамыз. Фул актив максимальный. Поддержка болам, жігіттер.
Да, тек YouTube каналдан аласыздар радикор. Жеті жүз сексен тоғыз 14-23. Так, друзья, хлопаем, да? Твиттером. Угу, Тимерлой, Уса Шутник, Лопес, Легенч. Да, друзья, по. Тездеміз, жігер, тездеміз. Қандай картаны жігіттер? Ширамар картасы ғой. Алын білетін бедіңдер. Да, 12 күйзірікі мазафаке болғаны қабыламаймыз.
Король, Jaguar, Борст, YouTube. Да, уже, друзья, по және тазаламыз керек екен да, кейінгі матчты тазалаймыз. Қалалар. Да, 88 игрок, жақсы болады. Бізге жетеді сол. Арма, брат, Адыл PUBG, бар бол, қалайсыздар, Адыл. Ойбай, ана, Бека камбек деген мен ғой. Техничная реклама деген ма бұл? Да, 1 минут уақыт бар екен, кіре аласыздар жіктен арқайын. Ойбай. Так, уже 92 уақыт болды. Енді старт басу керек тек. Оның үшін сіздер тайымбыз деуіңіз керек, давай го деуіңіз керек, қарпақ сыла деуіңіз керек. Ой, талап көйіп кетті жіктер, Ай. Жіреміз қой да, давай жіктер. Ширангел, кейін карта да жіктер, кейін карта Ширангел. Парақат Еспергенов, да. Висяв сила, да, висяв сила. Кеттік. Цеза. На өлден деміз ба? Да, на өлден деміз. 94 игрок. Так. Го, ұңғыжы басын да, бір шеге өмет жіктір. Баршаңызге өмет, жақсы ойын көрсету баршаңызге несіп етсін.
Так, уже. Қарпақта номер 1 клан қайсы? Ертең турнирдан қылаймшықтар. Номер 1 клан, номер 1 игроклар. Кім екен? Қайсы команда екен? Емес, анықтастырып айтқанда қайсы командамыз? Ең топ уровеньде клан екен. Анықтаймыз. Ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Джокер. Баршаға ассаламу алейкум жігіттер. Подписывайтесь, басып ұмытпаймыз, Бізде Extraction Game каналы. Ара 100 ағайынға көбейген уақытымызда әрпілі лобби бізде. И біздің каналымызға баланс жүзде жоғары. Себебі бізде Extraction Game рекомендация ашылмышы YouTube критерияларына муафақ рекомендация ашылмышы басқаларға ұсыныс ету үшін YouTube бізге соның үшін инглиз тіліне қойып басатын. Соның үшін атын еді ода қиын. Соның үшін әзірден баланс қойсаңдар болады. Да, қарап басталастырған олар, актив отырамыз, Big boy. Да, именно сон көрсетілмаймыз да, Джокер. Так, дейтін және кеп тұр. Fighting. FS, уже fight. Да, нок! Шыштер, біз жерден қызықлардан қабадыр екеміз бай. Аса чипті нок. Ол командаласы. Дракулада ойын көреміз. Дракула. FS. Friendly Sense. Сатчик. Да, минус. Дракулан жалғыз қалды. FS игрокларына қарсы. Да, қызықлы жағдайларды енді көреміз. Мына жақ космос фанкам, и бұл жақта FS Friendly Sense, Дракула. Да. Қызықлы жағдайдың иесі кеп тұр. Да. Дракула. Көптен бері көзге түсіп жүрген игрокларымыздың бірі Дракула. Сол игрокларымыздың бірі ең жақсы. Дәрежесі қалай? Өзгерістер болды. Так, иесі бар. Его пантерса файт. Закса 74 Скотт Цеза. Ефарин Мак. Наркос, Эникс Бека. FS игрокларда бар бұл жерде. Лидер. Мани. Закса. Цеза. Жекшер. Да, Ласкен Мак. Даже нас. И... Ez altı yapıyor geçersin. Да, FS. Да, команда Сара. Жиштер бұл жерде қызық жағдай. FS, Вестемов, Хантерс. Мони. Заксы. Да, минус. FS минус. Вестемов, Хантерс файт. Дауымлы болуы мүмкін. Себебі NKS әмде NX командаларда жетіп келді бұл жерге. Жақын жерде эксклюзив, RS. Зде. Да, Enix. Цеза, да, азар. Жақсы, жағдайлар көреміз.
Искос, Иско. Да, наш Иско өзі көрсетті. Жақсы нәрсе. Да, минус. Фантастика және де өсу бар. Киллер саны бойынша. Да, және әрі сыйлықтар бар. 6 килл, жаман емес. Райзен бар ма? Да, бар жігіттер. Райзен бар, Райзенді көреміз қазір іздеп. FS Dark, Easy. Давай, жігіттер. Сексенге де жетіп олайық қана. Лайктар бассақ қана. Фул. Алишер. Да, ұмытып кеткендер бар. Есетіп қоямыз жігіттер. Сіздердің қолыңызға біздер мұқтажбыз жігіттер. Алишер. Да, сұрап отқан Алишер. Тайн. Файтлар уже басылып жүрген. Да. Дарк. Нуа. Алишер. Бақылап, бұлай байқап түсу керек адам. Қойды Алишер. Оқта сон. Ролан, Әлхам, Әжел. Көрсетіңді, брат, Райзен. Көремшіктер, Райзен. Райзен азыр көзге түсіп тұрған жоқ, значит, ол файтқа кірісіп отқан жоқ. Райзендегі рухымыз, е? Да, сон, қандай зажим. Тихо. Не болды? Қарақалпақлар ойнап атыпты ол жерде. GP, Easy. Қандай FS Dark. Ой, все. Да, бүгін басқаша күн жігіттер. Бізде бүгін Акс ойынды ашып берді жақсы. Алдын көзге түспен командамызда енді кейінгі ойын кімдікі? Ширамар картасы жігіттер кімнің үйетіне секті болады. Кімдікі? Осы матч 15-42. Демон Фантастик болуы мүмкін. Себебі келлер саны оғада жақсы көзге көп түсіп атыпты. Еконай жақласы атыпты. Опаснее. Да, ойыншы 37. Еспорт. Квалка. Да, жігіттер, так. Бұл мына ссылка тастадым жігіттер. Тап сол ссылкада және бар контент мейкеріміз стрим болып атыпты. Оның жөнелісі сіздермен бірге ойнау. Сіздермен ойнау жақсы көреді бол. Цеза, кибер-игрок, ол да еледі жігіттер. Қалбақсан абырайын көтеру үшін әрекетте сіздер қолауларыңыз зарur ол игрокымызға. Да. Ол жақтан жігіттер партлатып қайтамыз, чатларда. VCF игрока Б. VCF eSports. Да, VCF. Күніне ақпар топ алғанда алмайтын командаларымыздың бірі. Көруіміз керек. Еконай.
Да, он тут команда. Жақсы. VCF eSports. Петь. Экзал такая, бля. Так. Помогла, бля, деген. Так. Да, у них команда. VCF eSports. Да, Kings Power. Ja, алғашында. Файтта всех тарапынан еді. Анықлақ. Дәрежесі төмен. Ал Маке алдың ойымызда ең көп килл алған игрок. Террор, Жаке, Жако, Маке, Андрей Султан Султхан осы әзірде. Көріп жіберің. 5-ші командаға көріп жіберің. Асанбеттен Құрбанбаев. Так, көреміз. Бұл 6-ші команда, 5-ші команда. 5-ші команда уже минус. 5-ші командадан саработқан еді. Нью деген команда ма? Да, уже минус екен. Зато за команда кіріпті Нью деген. Да, жектер лайк басып, подписаться, фул коммент жазып қолдап отырамыз. Бұл сіздер арқылы жектер сіздермен бірге өсеміз. Бұл жерде Маке, Акси рухларын қинауда Акс бұл ойынымызды бірінші картамызды ашып берген команда еді. Акацоки. Оның ішінде
Вот подыр ғой. Да, МКК, Маке. Да, бірінші ойынымызда көзге түскен МКК. Әмде Маке тоқнасуы қызық болайын деп тұтта жетер. Кімнің қолы байланып келеді? Маке. МКК тарифіне. Минус уже. 6 кило екен зор. Аха. Асамбетен Құрбанбаев. Көреміз не командасын. Так. Акс командасы. Да, ходим. Шапка баруда. Окта. Так, Джеко, да? Джеко жақсы бар. Ойыншы 37. Коко. 4 килл. Жақсы. Ноклар бар. Оғада көп. Тлюфми. Давай 80-ға жіберек жектер. Уақыт жібермейміз. Давай. Файт. Бізде. Да, мен де бөлініп кеттім ба? Асыр бар. Болды, олрат класс. Камран, Тлюфми. Kings Power. Да, Kings Power 6-шы команда, 18-шы команда күтіп олажақ. Жел қандай анықлықпен гранатты зыңғытуда. Бұл жерде Камран уже минус. Ал енді Тлюфми жалғыз қалды. Да, команда үшін енді көреседі анықлықпен. Бәрі Тлюфмиге ойланысы. Аурай уже минус. Әлхам тарихының Kings Power. Киллер саны желде 5, команда сауында 8. Жақсы. VCF eSports. Кәфтема, Титан игрока. Всех. Ба. Он игрок минус уже как. Их килла. Так. И она. Эвил Нотвиллан. Медведь. Их килл. И команда сауында 4. Моментом oli. Шу, деген игрокымыз. Уже. Минус. Momentum olime бірге. Ереке. Жалза ереке бірдеңе білдірейін деп жүріпті. Медведь жалғыз. Ереке. 9 команда. 21 игрок. Исеф. Рос, Ари, Гуртек. Абу бандит. Исеф. Күе қарсы байқаған жоқ та, енді байқау керек. Да, бұл ашықша. Исеф юбкалар алдына бар. Үлкен қателік, бірақ командастарды жетіп келді, көп күттірмеді. Мен X-мен. Нок, екінші нок. Уже 14-ші командадан үлкен қателік болуы мүмкін. Абу бандит. Да, бұл бандиттен 2. И 3-ші нок. Да, 3-ші минус секте болады. Да, бұл бандит уже молодь. Молотын байлануды деген мен өзіне көп күттірмей өзіне молот қайтқенде бұл бандит. Да, Kings Power'да жетіп келді. 16-ші команда. 24 файт қылып атқан жерде. 16-ші команда бұл Kings Power. Исеф eSport игрокына қарсы файт. Бұл Абу бандитке деген үлкен жәрдем болуы мүмкін. Білмеген алды, да. Мен соп кетті қойда шоқ 24-ті 16-ші командалар. Исеф eSport игрокlarында ноклар бар. Бұ. Да, Титане F-теме. Жалғыз. Да, Kings бар. Труда. 8 кило жеді и 11 килл команда сауында.
Бізде 7 команда. Акс, Ержан, Феникс, Макака. Бес килл. BCF eSports. BCF eSports. Еріге, нокосын жасыр. Дегенменен, ерігені жалғас. Ерігенді қолы көп нәрсе керек шықты. Дойы. Не деть? Ерике. Так, Акс. Төрт команда. 9 игрок. Макака. Акацука, да. Файт. Да, тауып кеткен Октасон. И ол жерде Макака. Да, шертең десек те болады. Макака өзіңіз. Да, Октасон. Төрт команда. Бұл жерде үлкен қарсылықтар. Имонна. Макс әмде. Так. Капкадан файт. Қарғаннан көкесі болайын деп тұр. Жерге Роланда жетіп келді. Макака, Роланд. Бірақ сәл көміл алған игрокларымыз. Файт. Октасон кеместен бұрын Роландын оқыл алу керек болмаса өзіне қиын болады. Макака, уже минус сон. Поддержка беріп жіберді. Роланға үлкен жәрдем бол. Да, жел. Да, Кикс Паулен 3 игрок. Ал қалған 2 командада BCF eSports 95. Файт, көреміз.
Так, жігіттер. Қазірде Kings Power көп күттірген жоқ бізде. Көп өзінің топыға ойындарыменен қазірде 18 килосымен Kings Power жігіттер. Қазірде топ. Да, көптен бері көрмеген топлар, көптен бері күтпеген командалар. Көзге как анық толық түсіп жүрмеген командар. Қазірде топ алып отырыпты. Бүгін бірінші Акс бастап берді, и потом Kings Power ізіне әзірде топаны алуда. Үшінші команда сырлы команда. Тағы қайсы команда бола ма екен жігіттер? Көптен бері топ алмаған. Да, және сондай болуға күтіліп отырыпты. Себебі таза командалар оғанда көп бізде. Ең көзге түскен ең алды командалар барлығы бізде. Сізбен как актив бірге. Kings Power. Ең көп килл болған менімше бұл Ажел болуы мүмкін. Сөзсіз 8 килл. Одан кейін Октас 16 килл. Ал 95 еспортерлықтары болса, жігіттер әзірде екінші орында. Дойы, Абуголд, Шер, Елвейло как 0 килл. 95 еспорт. Топ 2-де. Топ 3-де болса VCF еспорт. Джасик, Али, Ерекен, Окос. VCF еспорт. 6 килл әзірмені. Топ 3-де. Акацуки топ 4-де. Топ 1-де алып. Ойынымыз ашып берген команда әзірде топ 4-ші орында қалып кетуде. Феникс, Макака, Твист, Ержан, да. Және әрекет етті. Бірақ командалар оғада күшілік етті. Бұл себебі қарылпақ бірақ. Өзімізді қарылпақ киберспортсмендер еді. Макака енді және де әрекет еткен еді. Қиналды. 4-ші орында Акс, 6 килл. Топ 5-те болса. Жігіттер 4 килл. Медведь, Момента Мори. 4 киллмен. Топ 5-те. Топ 6-та жігіттер 37 еспорт. 6 килл. Топ 7-те жігіттеріміз болса 5 килл. Топ 8-де VCF еспорт 6 килл. Топ 9-да Абу Бандит как Рос 0 килл. Топ 10-да болса 13-37 Біржуш Камрон как 1 килл вода. Қоңырат класс, Қоңырат еспорт. Конкретнее Қоңыраттан 11-ші орында 3 килл. Номері 1 2-0. Демон Фантер сылықтары топ 13-те. Да, 9 килл. Топ 14-те болса FS Friendly Sense игроктары 3 килл. Топ 15-те қарапайым қарекен Экзе 0. Бізде таза команда 16-ші орында. Нью командасы 6 килл мен шекленген. Топ 17-те болса 95 еспорт РС эксклюзив как 1 килл Райдиннен. Топ 18-те болса 5 килл Мазепаки ағамызды как 12-201 игроклар еді. Топ 19-да болса 240 R НКС NX 0. Топ 20-да Хидра, НКС Экзе, ТН Дракула, как и ТН Дракула, 3 килл. Топ 20-да. Топ 21-де 95 еспорт 0. Қарапайым қарекен FS бізде. Топ 22-де 2 килл. Херо, топ 23-де 3 килл. Қоңырат еспорт. Топ 24-де 1 килл. Экзе. Топ 25-де болса 1 килл мен шекленген. Kings Power. 18 килл. Топ 1. Да, молодецсің жігіттер. Давай қола отырамыз. Kings Power әзірді топ. Так, жігіттер, давай 90 лайк қылып жіберейік, қане. Сіздер отырып қалдық қой жігіттер. Қола жіберейік игрокlarымызды. Kings Power бізде топ 1 18 килосымен. Ал кейінгі матчқа давам етіреміз. Ажел ең көп килл қалған игрок. 8 килосымен. Заксой ең жақсы игрок. Демон Фантерс игрока. Да, молодец жігіттер. Демон Фантерс 18 килосымен топ 1. Давай, Ерангел, давай. Давай, Ерангел жігіттер. Давай, қолау бірінші.
Так, жігіттер, яға бірге бір үйсіп просто менде бар лобби, я, жігіттер. Өзіңіз не берің. Как, біздер практауым етеміз. Так, кеттік жігіттер, кейінгі картаға. Кейінгі карта уже бізде тайын. Давай жігіттер, 90-ға жіберек қане, лайктар саны жігіттер. Болмай кетті мынау. Фул актив көтерек қане бірге. Қызық болып отыр ғой жігіттер, енді активтан көтеру керек қой жігіттер, соған жараса. Не білдірдің? Давай, 100 жігіттер, давай. 100 қалады сайымыз қане, смс қараң, смс таз қараймыз, дәулет PUBG. Яқ, 1200 бірді бос орын бар ма бір матч, да, сөйтіп келісіп ойнай беріңдер жігіттер, 1200 бір сыйла, да, 13-17 сыйла. Давай его бір, замандар 1200 бір, да, сыйла жігіттер. Так. Да, тек жігіттер, YouTube каналымызда идеясы бар, сіздер қолап отырған есабына YouTube каналдан аласыздар. Тек сол қолап отырғандар ғана ала алады, арқайын жайғасып ала аласыздар. Давай, 90, да, жігіттер, 100 қылып тастаймыз, сан емес. Ажел кулоқлаймен қара садбойдан уже визіп, да, адам артықша өзінде. Да, жігіттер, давай 100 қылып жіберек, қане, дәлше басып тастайық. Жігіттер 94 уже, Да, қызықлы ойынларымыз қызықлы, енді активтім. Соған жараса қылып жіберейік жігіттер. Так, жігіттер. 100 қылып жіберейік қана, жеп болады, осы кетті. Садыбай, бар деміңді ал. Так, жігіттер, кеттік па? Садыбай, арқайын бола бер. Давай, Ерангел. Жігіттер, Ерангел ғой бізде. Ерангел емес, Ерангел. Қырылып ақшасы. Так. Үшінші карта, жігіттер. Тоқсан жеті. Давай 100, жігіттер. Давай, сіздерден, жігіттер. Қолға деген айыпты сіздер ғой. Білемен ғой, жігіттер. Сіздерге сенемен ғой. Қане? Да, ПП. Жігіттер, ПП тастап тұрың арасында, лоббиға кірген уақытларда. Көремін, жігіттер. Авратны өзіңізге тасқема, жігіттер. ПП.
Давай, жігіттер, давай, өсеміз, дальше. Давай, лайктар, басып пісек. Да, жігіттер. Осы етімізді көрсеңіз ғой. Skill go. Да, жігіттер. Кеттік. Қазір. Чуть-чуть, иә? Бір минут так. Максимум 1 минут.
Так, Житер, тезсіз бол. Давай тезсіз бол, Житер. Мындай. Да? Да, сэр болуп атканлар Житер. И мына. Так, Житер, тезсіз кіреміз, ID против канала YouTube каналда тасалаңыз. Так, прям Житер.
Бля, стрим өшкен шығар деп едім. Өткенде 2 сағат қарап отырмын, өшіп қалып еді. Порама. Молодец. Ничего, өшпейді, стрим. Сондай, перерыв боламыз. Сондай, трейлер, әртүрлі заттар қоямыз, зерттер үшін. Мұндай 11 сағат елі. Так, жігіттер, модер алуды қарайсыздар ма? Модер. Кім актив болса, модер береді жігіттер. Ютубта актив болып қолап, сіздерге еще фишкалар айтамын. Әзірге 10 адам қарап отыр ғой. Сіздерге фишка, естіп отырғандар, қарап отырғандар. Үндеуді қосасыздар ғой. Үндеудің ізінен бір 18-ге жегем қалеген цифрды жазып көрің. Үндеу белгісін есат қалдырмай, сразу жабыстырып, любой бір 18-ге жегем цифрды жазып көрің қане. Көресіздер, сіздерге фишка. Сөйт модер боласыздар. Да, 72 күрек бізге жетеді. Ол да артығына пинг болады. Енді бірақ уақытын күтуге мәжбүрміз. 23, 19. Старт. 20. Да, Уэро қағалды. Уэро. 25-ші команда кик қалай ол? Кик, скилл ол. Бізде де ешкім кик емес қой. 11. Үндеуді қоясыздар. Скиллді қағып алды, молодец. Да. Нажимайте Құрбанбаев. Үндеуді қой, ұмытып кеттің. Жигмада неге кик ол? Да, скилл, назар. Скилл жазып кеттің. Үндеуді жазасың, и 18 жигім қалеген цифр жазасыздар. Читер. Қане читер, скилл. Таза аккаунт шығар, о, аккаунтын. Бүйтіп оған шығар. 25 ба? Ну, я... Кіреміз, я? бір минут қалды жігіттер. Актив отырғандар, давай лайктар басып қойсақ, до конца ұмытып кетпей, есіңізге салып қояйын жігіттер. Ұмытып қалдар баршылық қой.
Нажимадин. Сен қосық жазып жібердің ғой, Нажимадин. Құрбанбаев. Бұл кісіні көзге мақтаудан көре пайдалырақ мүнін тауып сөккенің жақсы. Қаралпақ жақсы қалт дегенге бабам шешіп беріп кеткенін шекпенін. Не бір қосықлары бар ғой, осы жақта жоқ қосықлар. Айди неше? Айди тоқтап тұр, Бұлар қазір жектер. Күтіп тұр болғанда жектер тосын тозып қалды ғой. Жектер. Вагонлар толып қалды, жігіттер. Вагонлар толып қалды. 100 евро болды. Да, еле телеграмға ұлыма тасталып атқан жоқпыз, жігіттер. Тастауды қойдық телеграмға, себебі барлық игрокламыз бірден бір. Бәрін жабырлап, жігіттер. Как бірден қоллап өйтіп отырсаңыздар, как телеграм каналымызға ем тастар едік. Неге тұр қиналып отыр жігіттер? Сол үшін тек YouTube каналымызды тастап отырмыз. Сол үшін как бірден ол сен лайкыңызды басып кетсеңіздер, жігіттер, бізде статистикаға қарап, болды ғой жігіттер, туырлап отыр екен ғой, қолдап отыр екен ғой деп телеграмға бір тастайтын ек жігіттер. Тасталып отқан жоқпыз сол үшін. Білмеймін жігіттер, өзі кісі контент таусылды ғой, өзіміздікі басыланды ғой мұн жақта. Тут начинается контент, Қарақалпаке. Да. Біздер ғой сол жігіттер. Сізбен біз ғой. Братья мои, деймін.
Мәке, мен кіре алмай қалдым. Ничо? Мәке, балаларым күтем ойнасын. Балаларды қинап қойып отырсаң. Да, жігіттер, давай бүгін 1900 қылып жіберсек, сразу ерпі ойлады жігіттер. 24 команда 84 игрок уже. Жақсы. Қазірде дебек анок. Қазір бәрін жалпаймыз жігіттер. Бәрін қызық болғаныз. Су дейді. Так, бір өзі қалыпты уже. Фарей бізде. Абу. Дәулет. Эникс. X-мен. Жақсы. Техничіне қарап тұрдыған жүйдер. Дейч. Тема фантастер бұларды осы жерде ғой. Дос, герой, Дос. Қазақстан главный жігіттерім кепті ғой. Да, бекзать. Да. Акс. Что за Акс? Бір өзі, минус, финалда. Қиын ғой, Эникс. Жалғыз жүру қиын болып кетті ғой проекция. Цеза, Заксой, Европиан, нок. Заксой. Аккаунт ұрланған дейді ғой. Өлтіреді, Гонза, лайық, нок, уже 95 уайны. 95 град. Лай команда sıra. O kadar uzakça. VCF Esports бұл жерде full командалық ойын. Тынақ бұл командамызда. Да, тема фантаси руктары тарafından. Командамыз минус Enix. Кім сен тема фантаси қарсы файт. Мұхит, PHP, у Али, X-Player-ка. Хамдия мұхит. Да, екінші ойында тоқпанелған X-Player. Қазірде минус хаш атылып отырды. Жел, команда капитаны уже минус. Мұхит, класс игрока, террор. Мұхит. Террор был, Мұхит, класс капитана. Да, ну а Артур назад. Бесінші команда қарсы бұл өзі жұма бірінші команда игрок мұхит қандай қарсы екінші анлок. Да, анлок строится, үшінші лок сияқты. Тено. Тено жаңа өзін көрсетті. Али, на Кингс бар.
бұл жерде 5-ші команданың қолы жоғары келді. Көргендеріңізге террор Лобек 6 килл. Акс игрока Макака және жалғас. Бәлкім және топ айналып береді. Бірінші ойынымызда топ айналып берген. Ең солы, ең жақсы игрок еді. Да, бос брать. Байқамай қалды. Ойыншы болды 7 игрока. Лобек, террор. Абу бандит. Он 19 команда, 23 игрок. Да, командалық ойын. Қазірде командалық ойын көтеріліп атырыпты. 3-ші матчқа келіп. Да, бұл бандит. Бара ма? Жоғары көтеріле ма? Жияр. Давай файт көру керек бандит. Как сколько класс. The Team of Hunters, Enix, Hero, KR, FF. Так.
Так, друзья, давайте толклай көрсетеміз. Ходи команда 32 игрок. Да, так. Уже так. Да, Эльбек, Акс, Феникс, Саски, Близзард. Так. Хер, Ханзо, Король, Гиганш, Шумахер. Да. Жақсы. Вон команда, иә? 95 есть партий. Так, Король. VCF, вон команда. Şimdi VCF'ta Taliban. Doğuşan. DH. Да, сейчас. Акс. Blizzard. 3 kill, 5 kill командасы онда. Жалғыз, и ода қиын жағдайда. Жарылып кетуге жақын. Кия, Король. Файт стрима. Ханзо, Король. РС бізде сұрап Райден, Сигма, Ширович, NRX. Мұнда зірде файт. Хомчик инсайд нок. Сигма РС нок. Уэро. Ширович. Бұл жақта осқа Уэро. Командасы үшін тағдырын асырып қолы өз қолында. Ширович. Тозу керек. Тема Фронтирс. Топ алама жігіттер. Топ көреміз бұл олардан да. Топ как командалық ойын қазірде. 3 kill, 3 игрок. Командасында тірғалауда 6, 5, 2, 13 kill. Европен нұп, Цеза, Закса, Лға.
6 команда, а? Ну. Да, вот. Да, албырамаң жігіттер, албырамаң. Так, сезам осындай машинамен құтыратын әдеті бар. Well, театр, так хомщик. Да, анықтықта жігіттер, қандай зажим бұл. Да, алдafайт. Егзер ұқларында. Бұлтынал алдafайт көрсетілді. Қыз бала онына қарамасан. Инсайт. Так, 4 команда. Экзе. Сеф. Да, жігіттер. Бұл жерде Сеф еспортымен Экзе толықлай файт. Бұл жерде Фантерс бақылап тұруда барлығын. Хомщик толығымен минус қолына жақын. Бұл жерде нағала қыз бала көрі оқымас. Да. Ну кос. Бұл жерде Экзеден 3 игрок. Бұл финала. Бұл файтқа жақын. Фантес бақылауда. Да, нала. Ну кос. Нок. Жігіттер, Экзеден үлкен жауап болып кетті. 4-3 жағдайдан 3-2. Және де азайды Весеф еспорт. Нала. Қыз бала көріп қалмас. Үлкен рөл ойнап кетті бұл жерде. Всех.
Жалғыз. Ға. Минус. Бұл жерде VCF eSport. Ойынды тоқтатуға, сол жерде тоқтатуға мәжбүр болып қалды. Да, инсайд. Связан тарапынан. Минус уже. Да, Қарбақшыла, 12 жүз бір сыйла. Ассаламу алейкум баршаға. Үміт. Қарбақшыла, да, жігіттер, уалейкум ассалам. Мен деге отқанда баршыларға жігіттер, баршаға ассаламу алейкум. Подписаться ұмытпаңдар, иә? Экзе. TH. Зак, сөйден ойын көреміз. Бәрін іздеуде. Цеза. Но, Европалық. Нала. Уэро. YouTube Цеза бар. Цеза көрсем жігіттер. Цеза мұнда. 9 кило қазірді құтырып атыр. Да. Жол. Пуля. Өздері үшін жігіттер. Аш куда? Дейміз. Сүйімсі қиын жағдайда. Басқымады. Қолғы жақын. Тайын. Цезадан ойын. Нок! Қарсылас команда уже бір рука заюда. Да, Заксы уже нок. Европалық нок уже келді. Командаласы. Заксы уже нок. 10 килл, 21 килл. Жаман емес тема Фантерс. Топ-положақ и подписчиклері. Так. Ну, өзінің как. Өз фанатларына Цезада уже. Әмде фанатлар құтырып атыпты топ бұралмасаң, как контентіңді қайтып көрмейміз деп. Көреміз. Цеза уже және файт көрсетуді. Цеза PUBG-мді жете стрим болтыпты көреміз қолдар. Отырамыз. Ага, байқады, Цеза. Да, нок. Сонда анықылта. Да, Цеза өзі қалда, Тео Фантерсі. Күнмен бақылағанымызды. Егіз ерқларда бар. Да, Нала. Уэра. Да, жігіттер, бүгін көзге түспен команда топ ойнауға жақын. Нала. Экзе. Как? 13 килл.
Данияр Қалмұратов. Қайталан бола ма? Да, болады жігіттер. Бұл жерде экзируклары. Да, тәртіплі, таза, командалық ойын көрсетті, асықпады. Әмде топқа дейінді жігіттер іліп кетті. Экзе бізде топқа дейін. 13 келі сәуменің. Жақсы, құтылқаймыз жігіттер. Так. Экзе бізде топқа дейінді. Нала 4 кел, ойары 4. Хопчик 3 кел. Так, команда есебінде 15 кел. Диамон Фантерс, Заксой, Европиан Нуп, Өліхам, Цеза. Цезада 11 кел. И команда есебінде 22 кел. Жаман емес. Топ 4-те VCF Sport. Псих, Локус, Бо. Так, 7 кел. Жақсы. Аксака Цоке. 5 кел. Жаман емес. Топ 6-да болса. 1 кел. Карақалпақтан топ 7-де. Как? 8 кел. Топ 8-де жіктемізге Карақалпақ. 2 кел. Топ 9-де. РС 1 кел. Топ 10-да. Қарапайым парекен. Уайнек, Гонза. Лайх. 0. Как, короче, жіктер 11-ші орында жіктеріміз 0 кел. 12-ші орында жіктеріміз 1 кел. Усагирока. Гучи. 13-ші орында жіктеріміз 37 спорт 2 кел. TG топ 14-те 5 кел. Естественно, VCF eSport топ 15-те 2 кел. Топ 16-та 95 eSport как 0. Топ 17-те NX 4 кел. Топ 18-де Акс, Акацуки 6 кел. Топ 19-да МРС как Рамазан, как 12 кез бар жігіттер ғой бұлар 4 кел. Топ 20-да Kings Power 6 кел. Алдың ойымызда топ айналған команда әзірде топ 20-мен жекелеп қалды. 10 спорт, әмде 95 спорт елқыларынан үзілген команда 0 кел. 21-ші орында, 22-ші орында болса 1 кел Тлеук Меден. 23-ші орында Тебека. Роналдо как 2 кел. Тағияр қарапайым қарекеңді. 24-ші орында 1 кел. Самурайдан. Так, 25-ші орында Вип, Лұғбек, Экза как 1 кел. Так, бізде Экзе игроклары 13 кел сәменен. Экзе 13 келмен. Топ 1. Жақсы. Цеза. Ең көп кел алған игрок. 11 кел сәмен. Заксой. Ең жақсы игрок. Молодец. Диамон Фантерс. Әзірде топ 3 ба? Топ 3-те. Топ 1-де болса Экзе. Цезада жақсы ойнады. 11 кел. Бұл да жақсы көрсеткіш. Да, қазғана өте түспеді. Что там, жектер, ұйқылып қылмадық па? Барсыздар ма? Ерангел болсын да. Ерангел? Мейрам бар ғой жектер. Сіздер қалесеңіздер, сіздер қолап отырсаңыздар, барлығы болады.
Так, жігіттер. Что там? Кім қалды? Так. Кім бар екен біздермен ақырына жегем? Что там, жігіттер? Қане? Так. Да, қарбық сала жігіттер ағынып. Анық ол, сөзсіз. Да, ұйықламаймыз жігіттер, ұйықлап қалу деген жоқ. Бәрін жинастырып тастадық. Ұйықлап қалады не қалдым. Қызық емес, жақпай жүрген кездер жігіттер. Қазір стримге фул қайттық. Енді қызықлары, енді бастаймыз. Турнир как ертеңгі рецепт ашады жігіттер, турнир үшін. Біздер білесіздер, турнир үшін как отдельный видеомонтаж істейміз. Қызықлы өту керек. Біздер қарпақтың обрайын как басқа елдерден кем қылмаймыз, қолдан келгенше. Тең қылсақ тең қыламыз, бірақ тең қылмаймыз жігіттер. Артық қылсақ артық қылатын шығармыз жігіттер. Тең болып болса тең болып қалатын шығар жігіттер. Кем болмайды ма? Басқа турнирлерден жігіттер. Қолымыздан келгенше артық қыламыз, бірақ. Так, жігіттер. Айди, давай уже жигмалай, жігіттер, кеттік потом. Так. Брат, фут көру керек еді ертелі. Футбол не ма, Аділ Фауджи? Не, қаяқ? Сағат нешеде о? Сағат нешеде болады о?
футболға тура келіп қалды ма уақытларымыз. Ай. Футболдың алдарында қалса жігіттер. Давай жігіттер, бір жұмалы болса сразу кеттік. Қазір болып жатыр да, ел классика Реал Барса. Болды. Көз қырың тастап қойсаң болды ғой. Футболға. Футболды қосылып ойнамайсың ғой. Брат болсайға. Давай, Данияр Қалмұратов. Келдің бе? Сені күтіп тұрамын ғой, Данияр. 0-0 басталды. Болды. PUBG-лер күтіп отырмыз, жігіттер. PUBG-лердің каналы ғой. Так, соңғы лайкқа жігіттер. Бір жұма қылып тастайық қане лайктарда. Кейіннен сұраймын сіздерден лайк. Тіргемей қалды. Басайық. Да? Буткемп, как внезапно жігіттер жібере береміз ғой. Данияр көрдік. Да, қойып тұршы ма, Данияр? Сен активсің ғой. Данияр, саған. Да, ақылайсыз деген үміттемін еді, Данияр. Екеуіңіз яман активсіздер, молодец. Көз тимесін. Дәулеттік жем қарбақсыла. Дәулеттік саған кәтті актив жетпей тұр. Саған да модель берейінсің. Сен де активсің. Бірақ мұна екеуі о да актив. Ярангел? Ярангелге. Олар ұйқылап қалған шығар. Го Ярангел. Самар Еңгбаев, да? Сен шығарсаң лайк сұрай беретін, басқа сұраймын деп брат. Ахмат. Сен де өтірттесің, Ахмат Рахимов. Ярангел, да? Қалегенің жігіттер. Қалегеніңіз болады. Самар Еңгбаев. Ахмат Рахимов өлтіріп тұрсын. Да, го жігіттер. Модер қалай аламыз? Модер, актив болсаңыздар, біздер беріп тастаймыз модер. Да, модер, сіздер сұрамасаңыздар береміз. Мәселен, Данияр Қалмұратов болмaz. Модер сұраған жоқ. Біздер беріп тастадық, олар қолынан келеді. Душе жығы, да, душе. Данияр. Жаңа көрді еуіп бұрзат деген, ол 12-200 бар игрока. Ол да актив, 12-200 бар, как, мынау қарпақсыла, как тынбайды айтыр. Көп, мынандай да, қарап отыра бермеңдер, жігіттер. Чатқа кітте болсайым қолдауларыңыз жазып отырсаңыздар, как модер береміз, как. Брат лобби ашайын ба, ашылады қазір, Самар Еңгбаев. Сен де 12-200 бар игроксың, Самар. Не ойнаймыз сонымен? 8-8. Тағы қандай, жігіттер? Ойын, брат, қапы болмай. Яғау. Ай, сен. Ақымат. Өкіліп қалдым ба? Ай, сен. Да, рахмет, мұндашын, да, жігіттер. Сіздер саған лайықсыздар ғой, модерлер. Левик көрек бай, қойшы. Левик, ой, бір, жігіттер. Адам ба жақпайды ғой, Левик. Бір түрлі бір анандай бір. Еш сатқа қолай келмейді ғой, Левик. Ярангел, да. Тезірек, брат, рахмет мұндар, да, Ярангел. Ярангел бар екен, қазақшы песня. Ярангел. Kwame, hello everyone.
Follow this channel extraction game. Okey, yarangал. Farqi yo'q, jigitlar. Sanok жорик-ku bootcamp, jigitlar. Sanok жорик-ku. Sanok. Дәктей, шаршаған шығар болды, жігіттер. Ауыз ауырып кетті күнімен сөйлер. Да, енді дем бермеске жіберіп жігіттер. Давай, жігіттер, 118-ге 2 дана лайк қалды. Давай, жігіттер, давай. 120 болса кеттік. Не болды? Отырмыз, балалармен сөйлесейік. Псих. Что там? Проблема шешіп тастайтын деп келдің ғой, псих. Так. Кеттік пе? Тайынсыздар ма? 118 лайк, жігіттер, 2 дана лайк кетті. Қалды. Кәді ойлайды, баса берек. Так, го ерангал, да? Самарен лайф. Так, го. Қалегені жігіттер. Ерангел, шерангел. Как басқасы, фарқы жоқ. Менімше, буткемпке балалар желание сауырып тұрған жерде ойлаймын буткемпке. Го, давай жігіттер, 118. 2 ғана қалды. Pardon, 8 be. Самар деген ба? Бернард. Что там? Олда.
Давай, жігіттер. 120 қыламыз и потом кетеміз. Буткемп жақсы шығар, иә? Реакция ашау көреміз бе? Кім реакция ашау болмағаны көреміз бе, жігіттер? Ала.
Иә? Істеймін. Да, жігіттер. Да, жігіттер. Bootcamp ойнайықшы бір, лайкта емес жігіттер қосады. Сіздер қолы отырсаңыздар, балалар қуанады, өзіңіз жігіттер. Қызық болады. Bootcamp ойнайық, аз жетіп. Кеттік қана жігіттер. Бірге обменіміз. Күтіп қойдым жігіттер, кешіріңдер. Сіздерге Bootcamp үшін тұршыға берсем. Погашақ. Болды, таныдым сен. Таныдым. Сізге 78, 57, 94. Кеттік жігіттер, Bootcamp. Аз етіп бір 10 қане. Так. Кіреміз, жігіттер. Жігіттер ұйқыламаған екен ғой, мен ұйқылап қалды деп отырмын ғой. Уже 12 игрок, Bootcamp қызық қолайын деп тұрды ғой.
Bootcamp қайда жүргеніңіз келіп деп тұрған жігіттер. Так. Так, 18 дроп. Старт 0053. Гад мен әрпі көтеріп айтаман. Атырман, мазафаке 12-101. Әрпімді көтеріп болып, бір хапте кірме айделіман. Көтеп, мазафаке деген сен бе? Салып қалдың ғой. Так.
Bootcamp. Kayıp это bootcamp oynuyor çocuklar. Колбаса, давай, давай, Адля. Такая. Так, USA игрока. United States Америка, тима. USA. Blizzard. Волтуре. Жақсы. Кім донатер. Өзіңіздің донатер екен. Айтқан нәрседе. Да, минус. О, Хендер. Жақсы. Бір өзі. 7 команда 10 игрок. Кім қарайды? Да, сен отын игрокымыздан минус уже. Киаршотник. Ага, Жанас. Бека бар. GG. Уса, Kingsfire. Ажель. Энер. Принц. Гвардия. Кер. Бека. GG. Рамазан. 12-200 бар. Ага. Майзафака 200 бар. Ага. Адылбай. 14 бар. Ага. Да, Кер. Гвардия. Да, что за кім? Жел, я принц. Атен, Кер. Осы жерде минус болып қалды. USA. Шотник бұл жақта Кер. Бека, Мазафаки, Рамазан, Адылбай. USA. Блейзерс. 12-200 бар. 4 команда 6 игрок. Шотник. Бека.
Так, Энер, принц. Жел, 1-1, 2 kill. Жақсы, 12-1 юркларды тайын. Бұл жақта Бека жалғыз қалды. И оған қарсы 2 дуа. Да, Энер, принц. Жақсы. Жақсы, принц. Да, бірге бір жағдай. King Square. Энер болдың сұрайын. Бека GG. Да, GG деген. Бека деген. Бека деген GG деген. Так, бірге бір жағдай. Көреміз, екі еуропымыздың қайсысы. Принц, кімде Бека. Принц, командаласы микроп, 2 kill. Бека болса 1 kill. Жалғыз өзі. Бірге бір жағдай. Өткен. ДВС oynadı. Beka GG. Слав, Бека. Матч завершен. Матч финишет. Харл пакшасы матч жолы. Давай, брат, ставим стримга. Ага, хатлы PUBG. Давай, давай. Рахмет. Так, Бека GG. 2 kill. Топ-1. Hamdi Энер принц. 2 kill. Aжилде 2 kill, 4 kill. Да, мазафака. Как 12 кизберюктар топ-3. 3 kill. Турен 0-0-1. Керш Шотник 0-0. Как? Киллер 0. Топ-4. Топ-5. Blizzard Адлбай. Как 1 kill Адлбайдан? Guardian 0. Walkers Хендер 2 kill. Даматер 0. VCF Юроха King 0 kill. VCF King не болды, ең іздеп жүрсің ғой. Так, Бека GG 2 kill. Топ-1. Король өткен. Ең көп kill қалған. Оны Бека деп көрсетіліп жатыр. Энер принц қарсыласы 2-ші орынды алып кеткен. Ең жақсы игрок. Молодец. Бека GG. Қарды kill алып. Топты алып кетті ғой. Давай, жігіттер, ізіңізбен жүре береміз бе? Адам
Так, жігіттер. Мен де ойнағым келіп тұрды жігіттер. Как сіздердің ойнағым емес. Сіздермен ойнағандай боламын ғой, как шарқыласам жігіттер. И өзімде лобби бар екен жігіттер. Болды, кет. Ашып берейін жігіттер. Bootcamp 8-8 низат ойнаймыз. Так, қане көрейік. Bootcamp жігіттер өзім ашам. Олай беремін десе береді ғой жігіттер, низат ойнайсың. Міне жігіттер, айди кіргеніңіз кірің, болмаса 4-4 болмаса 8-8 қыламыз жігіттер. Арқайын кіре берің, болмай қалмайды, болады. Лобби жағына қиналып қалатын, как турнирский лоббиға алу керек. Енді болды, сіздер актив көтеріп алғанша күтіп едік. Енді турнирский лобби аламыз жігіттер, болды. Ертең или ертеңгі күні и турнирге регистрация ашып жіберемін. Сіздер күшейдіңдер, болды, жетеді. Так, кіре берің. ID тастадым. Білесер. Көрейік қане, Bootcamp или 8-8 hazret ойнайсыздар. Сондай заттарды қойып беріңдер. Тіл зорға келді ғой. Так, 892, 24-47, Так, низат ойнаймыз, 0-1.
кайф етіп ойнайық. 12 кез бар. Донатер, Рока. Үш игрок па? Неше игрок ойнайды? 4-ке 4 ойнаймыз. Да, 4-ке 4-ке өзгеріліп кетті жігіттер карта. 4 вестер уже 2-2 4 тең. Қазір ойнасын, қазір шарттаймыз қазір өздері. Да, жігіттер. Толып қалдық. Team match, let's go. Так. Төртке бір, көктер алдында. Так. Донатер. Так. Сосын да. Мен уже донатер. Рока. Снейпл. Лубек. Зепаке. Мен бе? Да, мен. Да, файтер. Жігіттер. Атлары. Оғала қиын айтылу. Так, көктер қызылдар деп айтайық. Донатер. 12 бір еуроқа. Жоса, донатерді алып кетті ғой, жігіттер. Күнлерді ойын көреміз. Квами жігіттер. Біз білген игрок. Біздерде көпке түрді файтта. Киллер салуы чалдыға жүріп баруда. Квами. Аз позициялы зонада. Снайпала. Да, көтерок. Зорлап тосада Квамида. Ең көп килл Квамиға тиісті. И донатер 6 килл. Тең бе тең. Квами менен. Да, 6 килл. 18-ге 11. Нуп, Рока. Да, жақсы. Да, лобек не істей алады. Да, килл жақсы. Да, файттың көкесі. Енді Квамидан. Квами қарсыласы. Ал, екінші игрок жетіп келеді көклерде.
Квами. Снайпл беріп отқан жоқ. Снайп. Да, жігіттер, қызыларда қалыс отқан жоқ. Ойна зор. Донатер. Минус. Да, Лоубек, вон килл. Да, құдайымда жігіттер. Біздің практа ойыннан бөлек жағдайлар көп көрсетіледі. Снайп. Сұлу ойынға жігіттер бардық. Лоубек, жақсы. Донатер, көп бұруда. Сұрғаны болмайды, да, көклер пайтты басылды және. Лоубек. Be careful. You're losing the game. Да, 35-26. Көклер алдында. Роко. Да, Донатер қанша килл қылуына қарамастан. Көклер алдында. 38-28. Лоубек, 2 шот көклерге қалды. 30. Енді бір ғана шот алса болды. Кім береді килл? Да, ну беріп қойды. Так, бізде Квами 18 килл. Ең көп килл қалған ер. Квами. Кыда 3-6. Лоубек 13. Рокко 4. Мазафака 5. Да, бұл жақта Донатер 13 килл. Кыда 2-2. И снайп 6. Мен 6. Ноп 3. 4-8. Помощь. Да. Снайпті көбірек екен. Да, Квами. Адьор. Қарсыластарым командасына қарағанда ең көп килл қылыпты. 18 килл. Квами. Да, атларыңызды айтуға, жігіттер, комментатор қылуға. Иман, осы матчта қиналдым. Себебі тез реакциямен айту керек. И атларыңызда, көпшіліктің атларыңызды енді көріп отқан таза видеоларымыз оға да көп екен. Енді бір көреді, жігіттер, бірден комментатор қылып кетіп оға да қиын. Жүр сұраймын, жігіттер. Наңғыран, снайп, бірден көріп тұрпан, нутты енді көріп тұрпан, метті, мен, Роко. Теклер арқилы, жігіттер. Да, Квами 18. Көклер жеңіс керісі. Донатер 13 килл қылуына қарамастан. Темазда PUBG. Және бір лобби. Лоббиім жоқ, жігіттер, таусып қалды.
Болады жігіттер, болады. Және. Болады. Lobby бар дейсің ба? Көрді. Мазафака, я? Бар ма? Яқшы мияқты квамин өзі келді. Азыр ашат жегер. Да, жігіттер, болды. 4-ке 4 емес 8-де 8 ойнаймыз, я? Болды тема азама. Ау. Так. Газ жігіттер. М24 парғы жақ жігіттер. Енді М24 деп айтып үлгере алмаймын ғой жігіттер. Бірақ общий чатта я мысалы как не қылып балалармен өзіңіз келсе ойнай беріңдер. Бізге парғы жоқ. ID берін көз қылсайын жігіттер, ма тастайын. Темаза, жаңа келдің ғой. Давай лайк басып жібер. Да, бір жігіттер.
Да, уже 5 юрок. Kwame 8-8 ғой. Да, кремчиктер. İzleyeceğiz. Так. 406 ғой, ә? 406, білмеймін жігіттер. Қали екеніңіз кіресіздер, 12 кіресіздер. 8-8 да жігіттер, шот. Таусылмай кететін шығар. Мысалы, игрок жоқ болса, только кетеді. Ойын жаз болса, 4. Их ойнақ лучше. Тазыр, үлгер алмай қалай бар шығар. Сағатқа қарап туырлап кіре жақлар бар шығар. Сол жақлар бар да біздерде. Елі уақыт бар ғой. Қазір ғой ашылған жігіттер. 6 минут па уақыт қойдық, ә? Қазір 4 минут қалды. Жаңа деп 2 минут болды. 2 минут дегенде как демендегі өтіп кетеді ғой. Десең өтіп кетеді. Десең. Да, десең өтіп кетеді. Болмаса 2-2 жібере бересіздер. Басайық 4-4, да? Кеттік 4-4. Farkı жоқ. 2-2, 4-4. Да, инвентар қоя бер. Сен өзің ойнайсың ба деймін, тия мазамен ба? Басып тұрын кіріп алайын. Бернард, болды, давай. Кіре бер. Kwame, хотя 2-2 болсын, е? 1 еуро қойсын, хотя. Инвентар ғой. Қалесең 8-8 тұра берсін. Қалесеңіздер ғой. Да, болды. Бернард, кір. Бернард қап қойын деп тұрсың. Да, болды, басы бер. Басыпса.
Темаза. Ой, 2-1 ма сонда? Доспрат, мазафаке. Квами өзің жоғып кеттің ғой? Team match. А, Let's go. бар. 2-2. Күштерден. Мазафаке, Борст, Темаза. Квами. Да, коряк. М24. Ей, Квами, тоже знал мой живой. Квами, ялмайсың ба? Екіні. Өкілер пайдасына. Өздері шешіп алады, айттық. Да, ойыннан кейін қырылып қалмаймыз, жігіттер. Ног. На, ногти мой минус уже. Так, Квами. Борст. Қандай жігіттер. Давай көрсетуде. Квами. Темаза поддержка. Уже кто? 7-2 счет. Да. 7-3. Да, қандай пикап. Оңғаш. Да. Да, Борстың де 12 күзбір өкілері. Бізде таза игрокlar. Жас деген жігіттер таза болғанда. Или алдында жігіттер почти өлтірмейміз, е? Ол Темаза әмде. Квами оғада күшілі. Опыт бар. Әсіресе Квами да. Екі жаққа ету керек етті. Так, мазафаке. Так, 12-201. Борст. Давай ойын көрсетеміз. Да, алды. 11-6. Счет. Да. Ага, ужас. Квами. 15-ке жетті счет. Өкілер. Владимир алдында ғой. Мен саған Квамиден движение. Да, көкілер тоқтатудың әжі болатқан жоқ. Темаза, жалғыз. Ой, пистолетімен қалай ойнады. Темаза да жаман кетті ғой жігіттер.
Kwame. Босс брать. Тут бірге 14. Great. You're about to win. Да, Kwame дахылғы 2 kill. Kwame Тиомазы 22, Kwame 18. 40 шотпен как топ-1. Так, 12 жоқ Камазы. Босс 7 kill. 1201 еуроқа 8 kill и 40-15 шот. Жақсы. Жақсы ойын көрдік жерден, молодец. И баршаға рахмет, жігіттер. Қолдауларыңыз үшін қолдап отқан от души рахмет. Қолдап отқандарыңызға. Ертеңге көріскенше от души.